Сәлеметсіздер ме? Жанр English арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта біз Раушанның бір күнін сипаттайтын боламыз. Hello, welcome to the Жанр English YouTube channel. And in today's lesson, we are going to describe the typical day of Раушан. Онда бастайық. Let's get started. Раушан gets up early in the morning. Раушан таңертең ерте тұрады. Енді осы сөйлемді ашып, түсіндіріп жіберейін. Раушан gets up. To get up дегеніміз тұру. Раушан gets up. Раушан тұрады. Early, ерте. In the morning, таңертең. Early in the morning, таңертең ерте. Раушан gets up early in the morning. Раушан таңертең ерте тұрады. She gets up at 6 a.m. She gets up, ол тұрады, at 6 a.m. Таңғы сағат 6-да. At дегеніміз бұл жерде біз алтыда деп айтамыз ғой, сол да деген жалғау болып табылады. 6, 6 және a.m. ол таңғы уақытты білдіретін сөз. At 6 a.m. таңғы сағат 6-да. She gets up at 6 a.m. Ол таңғы сағат 6-да тұрады. She always takes a shower in the morning. Ол үнемі душқа таңертең түседі. She, ол, always, үнемі, takes a shower. She takes a shower. Ол душқа түседі. To take a shower, душқа түсу. In the morning, таңертең, яғни таңғы уақытта. She always takes a shower in the morning. Ол үнемі душқа таңертең түседі. After shower, she cooks breakfast. Душтан кейін ол таңғы ас дайындайды. After, кейін, shower, душ. After shower, душтан кейін. She cooks. To cook дегеніміз тамақ істеу. She cooks, ол әзірлейді, дайындайды. Breakfast, таңғы ас. She cooks breakfast, ол таңғы ас дайындайды. After shower, she cooks breakfast. Душтан кейін ол таңғы ас дайындайды. For breakfast, she usually eats porridge. Ол таңғы асқа әдетте ботқа, каша жейді. For breakfast. Breakfast жаңа айттық, ол таңғы ас. For breakfast, ол таңғы асқа. She usually дегеніміз әдетте. Eats, жейді, porridge, ботқа, каша. For breakfast, she usually eats porridge. Ол таңғы асқа әдетте ботқа, каша жейді. After breakfast, she washes the dishes. Таңғы астан кейін ол ыдыс жуады. After breakfast, таңғы астан кейін. She washes. To wash дегеніміз жуу. She washes, ол жуады. The dishes дегеніміз ыдыстар, яғни ыдыс немесе ыдыс аяқ. She washes the dishes. Ол ыдыс аяқ жуады. After breakfast, she washes the dishes. Таңғы астан кейін ол ыдыс аяқ жуады. At 8 o'clock, she goes to work. Ол сағат 8-де жұмысқа барады. At 8 o'clock. 8 дегеніміз 8. O'clock сағат. At 8 o'clock. Сағат 8-де. She goes. To go дегеніміз бару. She goes. Ол барады. To work. Жұмысқа. Work дегеніміз жұмыс. At 8 o'clock, she goes to work. Ол сағат 8-де жұмысқа барады. She goes to work by car. Ол жұмысқа көлікпен барады. She goes, ол барады, to work. Жұмысқа by car. Car дегеніміз көлік. By car, көлікпен. She goes to work by car. Ол жұмысқа көлікпен барады.
She works 8 hours a day. Ол күніне 8 сағат жұмыс істейді. She works, ол жұмыс істейді. To work дегеніміз жұмыс істеу. She works 8 hours. 8 дегеніміз 8 hours, яғни hour дегеніміз сағат, hours сағаттар. 8 hours, 8 сағат, a day, күніне. She works 8 hours a day. Ол күніне 8 сағат жұмыс істейді. At 1 p.m. she has lunch. Түскі сағат 1-де ол түскі ас ішеді. At 1 p.m. күндізгі 1-де. Бұл жерде біз жаңа AM-ді айтып кеттік, енді PM-ді айтамыз. PM дегеніміз 12-ден кейінгі уақытты айтқан кезде біз барлық сағатқа PM сағатын қоямыз, яғни ол күндізгі және кешкі уақытты білдіреді. At 1 p.m. түскі сағат 1-де she has lunch. Ол түскі ас ішеді. Lunch дегеніміз түскі ас. She has lunch. Ол түскі ас ішеді. At 1 p.m. she has lunch. Ол түскі сағат 1-де түскі ас ішеді. She works until 6 in the evening. Ол кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс істейді. She works, ол жұмыс істейді. Until 6, 6-ға дейін. 6, 6, until 6, 6-ға дейін. In the evening, кешке. Until 6 in the evening дегеніміз кешкі сағат 6-ға дейін. She works, ол жұмыс істейді. She works until 6 in the evening. Ол кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс істейді. She comes home at 7 p.m. Ол үйге кешкі сағат 7-де келеді. She comes, ол келеді. To come, келу. She comes, ол келеді. Home, үй. Home, үйге. Енді қазақ тілінде біз үйге деп айтқанбыз. Қайда? Үйге. She comes home, ол үйге келеді. At 7 p.m. 7 дегеніміз 7, p.m. кешкі уақыт. At 7 p.m. кешкі сағат 7-де. She comes home at 7 p.m. Ол үйге кешкі сағат 7-де келеді. At 7:30 she has dinner. 7:30-да ол кешкі ас ішеді. At 7:30, 7:30-да. Half дегеніміз жарым деген сөз. Past кетті, 7, 7-ден. At 7:30, сағат 7:30-да. She has dinner. Dinner дегеніміз кешкі ас. She has dinner, ол кешкі ас ішеді. At 7 p.m. she has dinner. 7:30-да ол кешкі ас ішеді. After that, she reads a book. Содан кейін ол кітап оқиды. After that, содан кейін. She, ол, reads, to read дегеніміз оқу. She reads, ол оқиды. A book, кітап. After that, she reads a book. Содан кейін ол кітап оқиды. At 10 p.m. she goes to sleep. Сағат 10-да ол ұйқыға жатады. At 10, 10 дегеніміз 10. At 10, сағат 10-да. She goes, яғни ол барады. To sleep, ұйықтауға. To sleep дегеніміз ұйықтау. She goes to sleep, ол ұйқыға жатады. At 10 p.m. she goes to sleep. Сағат 10-да ол ұйқыға жатады. Осымен видеомыз соңына жетті. Бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деген үміттемін. Келесі сабақтарда көріскенше сау болыңыздар. In this our video came to the end. I hope to see you in the next video. Bye!